Ал аспан асты елінде жасөспірімдер арасындағы екінші жазғы олимпиада ойындарының алауы тұтанды. 4 жылда бір рет ұйымдастырылатын сында еліміздің намысын 51 спортшы қорғамақ. Біздің әріптесіміз Рауан Оқаста отандастарымызбен бірге қазір олимпиада астанасы Нанкинде жүр. Қаладағы қарбаласты көрген меншікті тілшіміз таңданысында жасыра алмады. Нанкиндегі олимпиада қалашығы мұнда әлемнің 100-ден астам елінен келген спортшылар қоныстанған. Аумағы 10 гектарды алып жатыр. Дәл қазір осы қалашықтың ресми ашылу салтанаты өтуде. Алты құрлықтың өкілдері әртүрлі тіл, түр, діл, дін. Бірақ олардың барлығын бір жерде шоғырландырған ол спорт. Нанкиндегі олимпиада қалашығынан ерекше әсер аласың. Олимпиаданың лебі сезіліп тұр. Жарыста қарсыласым ғой деп мен-менсігенді көрмейсіз. Барлығы бір атаның балаларындай ойнап күліп сервендеп жүр. Қытайлықтардың негізі биылғы бұл олимпиада ойындары осы 10 жылдықтың ішіндегі екінші олимпиадасы, сондықтан оларға жаңа олимпиадалық ауыл салуда тәжірибелері мол. 25 қабаттық 5-6 ғимаратты жаңадан салып шыққан осы олимпиада үшін біздің Алматыға да осындай ғимарат қажет олимпиаданы қабылдау үшін, және егер кейін олимпиададан кейін бұны студенттерге арналған яғни жатақхана ретінде де пайдалануға болады. Нанкиндегі баспасөз орталығында да халық ығы-жығы. Әлемнің әйгілі бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің бәрі осында жүр. Күні-түні тыңбай қызмет атқаруда. Күнделікті елге хабар таратып жатырмыз. Барлық керекті заттар бар медиа орталықта. Бастысы өте қолайлы біз үшін. Дәл осы мезетте Нанкинде жасөспірімдердің екінші жазғы олимпиадасының алауы тұтанып жатыр. Бұл жөнінде келесі репортаждардан көре аласыздар. Рауан Оқас, Алматы телеарнасы үшін Қытайдың Нанкин қаласынан.